Петропавл қаласының әкімі Марат Тасмағанбетов кезекті рет тұрғындар алдында есеп берді. Бұл жолғы жиында жерлестеріміз аулашылық жолдарды жөндеу, спорт алаңдарын тұрғызу мен қоғамдық көліктердің ішін қалыпқа келтіру сынды өзекті мәселелерді көтерді. Тақырыпты Байболат Бектемірұлы сабақтайды. Бұл қала әкімі Марат Тасмағанбетовтің халық алдындағы үшінші есептік кездесуі. Жиынға береке, сенная база, жұмысшы кенттері мен вокзал маң ауданы және универсальная, егемен Қазақстан, Абай, Әуезов көшелерінің тұрғындары қатысуда. Былтыр дәл осындай шарада аталған аумақ жұртшылығынан шаһар басшысына 86 ұсыныс тілек түсіпті. Өткен жылы солардың бәрі шешімін тапқан. Әсіресе абаттандыру жұмыстары қызу жүргізіліпті. Өткен жылы сіздердің өтініштеріңіз бойынша құлағалы тұрған және ауру деп табылған 210 ағаш кесілді. Тағы Сенная база кентінде бейберекет өсіп кеткен қамыс та шабылды. Бұдан бөлек, былтыр біз жол жөндеу ісіне ерекше көңіл бөлдік. Мәселен, 2017 жылы жалпы ұзындығы 131 шақырым болатын 10 көше орташа жөндеу көрді. Бұдан бөлек тұрғындардың тілегі бойынша 6 көп қабатты үйге газ құбыры тартылыпты. Нәтижесінде 236 баспанаға көгілдір отын жеткен. Қала әкімінің сөзінше, былтыр Кашуков және Ружейников көшелерінде орналасқан екі нысанға тартылған электр желілері жөнделіпті. Өткен жылы облыс орталығында ауқымды жұмыс атқарылған көрінеді. Дегенмен халықтың биыл да айтар бұйымтайлары бар. Мәселен, Сәтбаев, Гагарин және Батыр Баян көшелерінде тұратын жерлестеріміз аулашылық жолдардың қалыпқа келтірілгенін қалайды. Бұл өтінішін теріскеліктер Марат Тасмағанбетовке хатпен жолдаған. Биыл облыс әкімінің тапсырмасымен аулашылық жолдарды жөндеуге 600 миллион теңге бөлінеді. Қазір біз әр кездесуде осындай ұсыныс тілектерді жинап жүрміз. Кейін жиын өткізіп, қай ауданда жұмыс жүргізетіндігімізді анықтаймыз. Ал береке ауданы тұрғындарына емхана керек. Шеткері кентте аурухана болмағандықтан жерлестеріміз жыл 12 ай қаланың орталығына қатынауға мәжбүр. Бұл өзекті мәселе болашақта шешімін таппақ. Жиын барысында шаһар басшысы қазіргі күні берекеде емхана салу жөніндегі жобалық сметалық құжаттама жасалып жатқандығын тілге тиек етті. Мұнымен тұрғындардың базынасы таусылмады. Ендігі кезек тікелей сұрақтарға келіп жетті. Нөмір 26-шы мектеп балабақша кешенінде спорт алаңы бар. Алайда ол жер көктем-күзде езіліп кететіндіктен сабақ далада өткізілмейді. Бұл ретте біздің оқу ошағы маңына жасанды алаң тұрғызып берсеңіздер. Биыл Петропавлда 10 жасанды алаң тұрғызылады. Әзірге олардың қай жерлерге салынатындығы белгісіз. Біз сіздің тілегіңізді ескеретін боламыз. Есептік кездесуде сөз алған Вера Левахованы автобустардың жағдайы толғандырады. Нәзік жандының айтуынша, қазіргі қала ішінде қатынап жүрген қоғамдық көліктердің іші үнемі лас, оған қоса орындықтары да тозған. Автобустың ішіне кірсең отырғың келмейді. Өйткені орындықтарының тысы кір әрі жыртылған. Мұны ретке келтіруге болады ғой. Әсіресе мұндай жағдайды екінші бағыттағы қоғамдық көліктен жиі байқаймын. Поставлен вопрос. А улучшение качества перевозок. Автобустар біртіндеп жаңартылып жатыр. Жуырда тағы 3 жаңа қоғамдық көлік алдық. Техниканың барлығының бірдей ішін бірден жаңарту мүмкін емес. Алдағы уақытта олқылықтарды ретке келтіреміз. Есепті кездесуде автобустарға қатысты мәселе жиі көтерілді. Жерлестеріміз 26, 31 және 11-ші маршруттардың кешкі 8-ден тоқтап қалатындығына наразы. Өйткені балалар мектептен дәл осы уақытта шығады екен. Салдарынан оқушылар үйлеріне таксимен қатынауға мәжбүр. Бұл мәселені Марат Тасмағанбетов жақын арада шешетіндігін айтты. Кездесуде тағы құлағалы тұрған және ауру ағаштарды кесу мен жол шетіне тротуар салу, 32-ші мектептің ескірген терезелерін ауыстыруға қатысты сұрақтар жолданды. Жиында көтерілген әр сауалға жауап берген қала әкімі мәселелердің шешімін табатындығын айтты. Байболат Бектемірұлы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.